алпысқа толып, міне Құдайға шүкір бүтін Қазақстан болып, міне Мәдинаның ескі алу кештерін ұйымдастырып жатыр. Біздің ортамызда Майра апайымыз отыр, осы Майра апайымыз талай ескі алу кештерін жасап жатыр. Енді ортамыздан кетсе де үні, әні, кейбір енді әртістерді білесіздер өздеріңіз, ортамыздан жоқ болатын болса жоқ болып кетеді. Бір 10 жылда бір еске алу мүмкін. Халықтың жүрегінде қалмайды дейсіз. Иә, халықтың жүрегінде қалмай 20 жылда бір еске алу мүмкін. Міне Құдайға шүкір кітаптары шығып атыр. Енді жаңа өзің айтып жатсың, Мәдинамен бірге қызметтес болды деп осы 1985 жылы Алматы облыстық филармониясының алдына ансамбліне бірге келіп, бірге бастап бүтін Қазақстан біздер енді ол кезде кварталына 54 концерт болатын. 54 концерт десепте, сонда біздер февральдың 10-ларында шығып кетіп, екі квартал майдың 15-терінде гастрольден келеміз. Сонда қыста кетіп, жазда келеміз. Одан кейін 1-2 ай демаламыз да, сол августтың 10-ынан кеткеннен ноябрьдің аяғында бір келеміз. Сонда біз осы Алматыда әр кетсе бір 2 айдай Алматыда боламыз, қалған 9 ай жарым, 10 айдай біздер осы гастрольде жүреміз. Оның ортасында шетелге шығып жатамыз. Бүгін Германиядан келсек, ертеңгі күні Италияға ұшып жатамыз, үшінші күні Қызылордаға кетіп қаламыз бір ауылға. Сондай талай енді қызықтар болды. Мәкең, енді әрқашанда біздің жүрегімізде. Жақсы. Арамызда әнші ақын Елена Абдықалықова отыр. Сөз кезегін сізге берсек. Әрине, мен Мәдина апамызбенен қатарласып, сахнада бірге жүрмегеніммен, халықтың ішінде, жалпы қазақ өнерінде менің есіңе мен алғайсың дейтін әнімді жарыққа шығарып, жалғыз Қазақстан емес, шетелдегі қазақтарға дейін сол әнімді таратуға бірден бір үлес қосқан адам осы Мәдина апа болды. Ол кісі 1994 жылы бір Қызылордаға гастрольдік сапармен келгенінде мен бір әдемі ән естіп жүрім, сұрастырсам сенің әнің екен, маған айтуға берші, менің дауысыма жақсы келеді екен деп, маған өзі иіліп, үлкен басын иіп, сол әнімді сұрап қалап, Алматыға келсең біздің үйге кел деп үйінің адресін беріп, сонан мына Самал 2 дейтін жерде өксінің үйі бар екен, соған мен бір келгенімде соғып бір түн отырып, анау әлі есімде залда серванттың үстінде бір домбыра бар екен, сосын бір кішкентай гармошка сырнайы бар екен. Ол кісі сырнайменен, мен домбыраменен, есіңе мені алғайсыңды сол Самал шағын аудан басымызға көшіріп, екеуміз бір түн айтып үйреніп, 1994 жылғы, яғни 95 жылға қараған тамаша бағдарламасына ең бірінші рет айтып шықты. Сол 95 жылдан бері әлі осы күнге дейін бүкіл халықтың құлағында сол ән Мәдинаның айтуымен қалды. Мен білетін, мен құрметтейтін қасиеті, бұл өнерге өте адал кісі, әнге адал кісі, тек өзінің жүрегіне жатқан әндерді, және осы ән халықтың жүрегінде де қаладау деген әндерді ғана айтады, және оны жүрдім бардым емес жеріне жеткізіп, қазақ екінші қайтадан сол әнді сағынып отыратындай дәрежеге келтіреді. Талай әннің бағын ашты, талай композитордың бағын ашты, талай ақынның бағын ашты. Өзінің кішкентай ғана болмысыменен Мәдинаның дауысы нағыз қазақы дауыс, нағыз қазақы, нағыз мына халқымыздың үні жүрегінде қандай болса, сол сыңғырдың бәрі, сол үннің бәрі Мәдинаның дауысында сақталды. Және өкініштісі, осы күні сол сыңғырды кейінгі жастар қайталай алмай, Мәдинаның орнын әрғірей жалғалай алмай келетқаны осы күнге дейін маған өкінішті. Рахмет. Арамызда Мәдина апайымыздың сіңілісі Сағира Ералиева апайымыз бар. Апай, сізден сұрайықшы, Мәдина апайымыз қандай еді, қандай әпкеді? Рахмет. Енді өмірде Мәдина енді маған әпке Мәдина. Ол маған кеңдік беретін адам. Ол сөзі түгін шығарған ба? Кеңдік беретін адам, ақша беретін адам. Қамқоршы болып тұрсыз ғой. Өнер жағында біз Арсен екеуміз сондай бір бағаламаппыз. Концертіне еш уақытта бармаймыз, қашып кетеміз.
Мінезі қандай еді? Мадина апайымыздың мінезі қандай еді? Мінезі қандай дейді? Мінезі өте қатал. Бір жағынан мен үшін әкем де, шешем де, әпкем де бәрі болған. Өте қатал адам болған. Қатал болып тұрып еркелететін. Еркелетіп тұрып, жылайтып алатын. Сонда мен бар уақытта Мадинадан үйде жүрген кезде өте сахнада жүргенде қандай екен білмеймін, үйде үндемей жүреді. Өз айтатын, өзім мен әңгіме айтуды білмеймін деп. Істің адамы үндемей жүр, істейді бәрін. Сахнаға шығатын концерт болатын күні үндемей боянып, біраз үндемей жүреді. Ол кезде біз қасына жақындамаймын, тамағымды істеп, үндемей тамағым беріп шығарып саламын. Негізі адамға жағдай жасау біледі Мадина. Мысалы айтады, бір жұмысты жасау үшін қасыңда жағдай жасап қою керек дейді. Егер де жағдай жасап қоймасаң, үйіңді де, жібіңді де, қайшыңды да әкеп қасыңа қойып қоймасаң, мың рет тұрасың дейді, мың рет тұрып барып қайтасың дейді. Сондай біреуді жұмысқа салу үшін жақсылап жағдайын жасап қоятын, жылығып киіндіріп қоятын. Сондай бір жақсы қасиеттері бар. Айтайыншы десең, енді әр адамның бойында бір томдық тарихы бар ғой. Арамызда ұлы Артем Мырза отыр. Артем Мырза, сөз кезек өзіңізде. Әпкеміз толқып отыр. Енді анам енді тек қана менің анам болған жоқ, ол бүткіл қазақ халқының енді өнер жұлдызы болды. Енді үйде өте еңбекқор адам болды. Апайым айтып кетті ғой жаңағы. Бізді тазалыққа үйрететін, жауапкершілікке үйрететін. Қазіргі мысалы ойлап отырсам, енді өзімді есейдім, балам, отбасым бар, көп қиналған кездерде, мысалы, мамамның әнін қойып қоям, ол маған бір күш береді әні. Мысалы, машинамен кетіп баратқан кезде, көлікпен, кейбір кезде Қазақ радиосынан өлеңдері естіліп жатады. Сол кезде машинаны тұрғызып қойып тыңдаймын. Анамның әнін тыңдау, маған бір жай тыңдай алмаймын, бір күш беретін сияқты да өмірге. Өйткені кейбір жағдайлар болады, қиындықтар болады. Сол кездерде анамның жаңағы істеп жатқан өзінің кезінде істеген істерін есіме түсірем. Анам осылай істеуші ме еді деген сияқты. Сондай бір жағдайлар бар. Енді жас кезімде анам үйге кеш келеді. Концерттерден, банкеттерден шаршап келеді, қолында үлкен-үлкен гүлдерімен үйге. Біз кейбір жағдайлар болғанда балконның үлкен лоджи болған бізде самалда. Сол жерде бүткіл лоджидың бәрі гүлге толып кеткен өзінің жаңағы есеп беру концерті кезінде 97 жылы. Сонда кездерде кешкі жақын мені отырғызып алады да машинамен Медеу жаққа барамыз. Түн болса да, таңғы түнгі 10 болса да бір өзеннің жағасында отырып, өзі жалғыз өзі отырып тастардың үстінде өзенге қарап отырып бір жарты сағаттай отырады сол жерде. Сол кезде мамам сол өзенмен ба әлде сол табиғатпен сырласа ма, сондай бір өзінің несі болған, қайтыс боларының алдында бір жылдай бойы, иә, жиі барып сондай жерлерге. Өзі де Құранға да берілді бір жыл 99 жылдардан бастап. Мына күрең күз әні шыққаннан кейін Құран оқып, шырақ жағып түнгі төртке дейін отыратын. Сосын мамам өте сезімтал адам болған. Оның да мысалы мен емес, достары бар, құрбылары бар, бәрі біледі. Өйткені мен ойлаймын, жақсы әнші болудың 50% жақсы ән таңдай білу. Егер жақсы ән таңдай білсеңіз, ол әншінің ғұмыры өседі, талантын көреді елді. Жақсы ән таңдай білу, ол сезімталдықтың қажет етеді. Өйткені бүткіл халықтың көңілінен шығатын әнді таңдау дегенде қиын нәрсе деп ойлаймын. Жалпы өзімнің анамды жаңағы еңбекқор, тігіншілік қасиеті бар деп айтып атады. Сосын ол өзінің сурет салу қасиеті де болған. Оны да мамам Сағираға да үйреткен шығар жас кезінде. Қазір Сағира тәтем сол худографта сабақ береді. Художественный графический институтта өзі художник болған адам. Бала болып еркелеп, анаңызға бір кейде ренжіген тұстары болды ма сіздің? Ренжіп?
енді білмеймін ғой, ол ренжіп, мен жағыз бала болғаннан кейін бізді еркелетіп өсірді енді. Еркелікпен өсін дейсіз ғой. Екеумізге екі түрлі еркелететін. Маған жаңа қата болып тұрса, жаңа киімдер әперіп еркелете, жаймен бір көзімен еркелететін мені. Айыны Мадина, кім әрсенді? Енді айтуға өте қатты еркелетін, өте жақсы көрді енді әрсенді. Мен кейде бір себептермен уақытым болмай, іш шығармай кетсем, барады да күзияның түсіне кіреді. Күзия маған звондайды, бүгін мәкең түсіме кірді, мешітке бардым жүгіріп, құран оқыттым деп. Соны мен іштей күлем. Болмаса бірнеше рет болды, тележүргізушілер келіп маған, кеше Мадинаның туған күні болыпты ғой, ұмытып кетіппін, түсіме кіріп, әй, сен қызым, мен ұмытып кеттің ғой деп айтты дейді. Бірнеше рет тележүргізушілер келіп айтты, тыныштық бермейді ол ешкімге. Жақсы, рахмет. Ақмарал ханым. Енді биылғы жылды осы Мадина апайымыздың 60 жылдығына орай ұйымдастырдық. Осы отырған кісілердің барлығы келді, өздерінің ойлары мен естеліктерімен бөлісті. Енді ол жерде мақсатымыз елге көрсету, таныту. Енді былай біледі ғой, әнін білет, дауысын білет, киімін білет, бірақ ол кісінің өмірін, шығармашылығын қағаз жүзінде көрмелі сап қойдық. Қазақтың ақ баянатты ол жерге жаңа қағаз газет журнал беттерінде шыққан кітаптары қойылды, өзінің әңгімелері, суреттері түгелменен сол жерде қойылды. Енді отбасы Арсен жаңағындай видеороликтер әкеп қойды, келген халық көрсін деген мақсатпен. Сол енді әдемі кеш өтті. Осы отырған ағайын апайларымызға көп рахметімді айтам. Дулат Исабеков ағамыз келді, Шымышбай Сариев, өзі жаңа композитор болған Владимир Петерцев. Сол кісілер көп естелік әңгімелер айтып, көп нәрселерді біз сол кезде білдік, сол кезде көрдік. Ашылмаған қырлар тура айтылды, мінезі туралы айтылды. Әдемі әңгіме кеш болып, сондай бір Мадина апайымыз жайында көп мағлұмат алдық. Адырна ансамбльде қызметтес болған Гүлфайрос ханым, сізге сөз кезегін берейік. Рахмет. Мына бүгін керемет бір жақсы еске алу кеш болып жатыр. Керемет мәкеңді ортамызда отырғандай, мәкеңмен қауышып отырғандай болып отырмыз. Өйткені ұмытылып кеткен, болмаса мына өмірдің несі ағымына қарай естен шығып кеткен естеліктер етіп мәкең қасымызда отырғандай болып отыр. Жаңа Арсенді айтып жатыр ғой, мен анамның әнінен рух алам, ары қарай күш алам деп. Біз де солаймыз, мәкеңнің әнін естіген кезде өзіміз қасында жүргенде болып, көлікте келе жатайық, үйде келе жатайық, жаңа ақпаянды айтқан кезде қалай денеміз түршігіп сондай керемет нәрі алып, керемет не алып отырмыз. Мен енді қуаныштымын, өйткені сол 85-ші жылы жаңа-жаңа кішкене колледжді бітіріп, оңды солымды білмей жатқан кезде өнерде мен қасымда осындай қазақтың үлкен тұлғасы, осындай үлкен адам қасымда болғаны, өйткені жаңағы жігіттер айтып жатыр ғой, 85-ші жылы құрылған Адырна ансамблінде екі түйір қыз болып бастадық. Мәкең әнші болса, мен сол ансамбльдегі аспапшы болып бастадым. Сонда маған сахнада жүріп тұрысымды, қалай киіп, жаңа Сағира да айтып жатыр, Майра апай да айтып жатыр, көйлекті маған да көйлек тігіп берген ол кісі. Мен бір тік юбкасымның шетін андай, өзі ол кезде оверлок деді ғой, андай сол кісінің мәшинесінде ғана болатын, сондай қып керемет бір кірбішеннен юбка тігіп берген маған. Өнер сахнада жүріп, өмірдегі бүкіл неме, мен қуаныштымын сондай адаммен өнерге ары қарай не алғаным. Адырнаға халыққа танымал қылып, Адырнаның несін көтергенде осы мәкеңнің арқасы. Өйткені концертке ауылда жүрген кезде сол ол Адырнаны біреу білет, біреу білмейді. Ол кезде мәкеңнің уже аты шыға бастаған, мәкеңнің әнін тыңдайын деп келіп халықтар бір күндері Алтай несін өңірінде жүрген кезде күніне бір 4-5 концерт берген. Сахнаны ашамыз, сол халық отырады, сағат 10-дағы концертке қайтан жабылады, 12-дегі сол халық отырады. Сөйті бір 5 концерт күнінде сондай концерттер болған күндер болды. Рахмет. Арамызда мәдениет қайраткері Гүлзия Байбосынова ханым отыр. Арнайы Талдықорғаннан ашып тұрып келдіңіз. Қазақ халқының ғасырлар бойғы мұң мұқтажынан, қуаныш толғанысынан туындалған асқақты әсем ән әуендерін Шалқар Шабытпен шебер орындаушының бірі және бірегейі қазақтың ай қара көз ақбаян Мәдинасы еді. Сол 88-ші жылдан өмірден озар уақытына дейін мен жаңағы тілек айтып отыр,
міне Адырн ансамблінің бұрынғы ұжымы, міне мәкен отыр ортамызда қаншама жыл 12 айдың 8 айы республиканың бұрыш қуысында жүреміз концертпен. Сонда осы барлық тамаша әсем әндерін Адырна десе Мәдина деп, Мәдина десе Адырна деп